18-ші тамыз Қазақстан Республикасының шекара қызметі құрылған күні. Айтулы мереке қарсаңында Шиелі ауданында салтанатты жиын болды. Шараға әскери қызметкерлерімен қатар ардагерлер де қатысты. 1993-2001 жылдар аралығында ТМД-ның оңтүстік шекарасын қорғауға елімізден 11500 қазақстандық аттанған. Оның ішінде 47 азамат Шиелі ауданынан аттанып, Тәжік-ауған шекарасы аумағындағы әскери ұрыс қимылдарына қатысқан. Сол жылдары жауынгерлік рухтың ерен үлгісін көрсеткендер бүгін міне қандай да болса құрметке лайық. Айтулы мереке қарсаңында да елеусіз қалмады. Шиелі ауданының әкімінің қабылдауында болып, шекарашыларды бүгін шекара күнімен құттықтау қабылдап алдық. Барлық әріптестерімді Қазақстан Республикасы халқының шекарашылар күнімен шын жүректен құттықтаймын. Мемлекеттік шекарамыз берік, халқымыз аман, жұртымыз тыныш болсын. Шара барысында замандастары Тәжік-ауған шекарасында ерлікпен қаза тапқан жерлесіміз Ержан Әбдиевті еске алды. Ал оның анасына халыққа қорған болған қайсар ұлды тәрбиелегені үшін асыл ана медалі табысталды. Менің балам Әбдиев Ержан Тәжік-ауған соғысында қаза тапты. Мына еске алып баламды жаңағы ұмытпағанына рахмет айтамын. Шекарашыларымызға құтты болсын дейміз, шекара күндеріңіз, еңбектеріңізге табыс тілеймін. Дендеріңіз сау болсын, отбасыларыңыз аман болсын деймін. Аудан әкімі мерекелік қабылдаудан кейін Шиелі ауданында орналасқан Ұзынқұдық заставасына барып, әскери нысанның жұмысымен танысты. Мінекей осы біздің комендатурамызда Шиелі ауданында орналасқан, қазір ішкі жұмыстармен танысып жатырмыз. Әскерилермен мына жедел келіп кететін әскерилермен мына контракты мен жұмыс жасап жатқан мына жеке құраммен кездесу болды. Барлық мына әлеуметтік жағдайларына байланысты, сосын тұрмыстық жағдайларына байланысты, осы жерлік жерде тұрғаннан кейін біздің жерлікті қарым қатынасқа байланысты біз барлығымен танысып көріп, қазір енді мына жеке құрамның ой пікірлерін бөлістік, басшыларының ой пікірімен бөлістік. Біздің шекарамыз оңтүстік өте берік қорғауда қорғалатынына, сол біздің әскерилеріміздің сол қорғанысқа дайын екендігіне көзіміз жетті деп мен айта аламын. Шиелі шекара комендантурасына қарасты Тұщықұдық, Қосмаман, Ұзынқұдық, Далақұдық деген шекара заставалары бар. Ел тыныштығын қамтамасыз етуде бұл қызметкерлерге үлкен жауапкершілік артылған. Ерболат Тұрсынғожа, Нұржан Мұзарапшин, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы.